Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздерге бұл видеода ет асудағы өзімнің бірнеше кеңестерімен бөлісетін боламын. Қазақтың ұлттық тағамын дайындауда әрбір ас үй ханшайымның сыры болады, рецебі болады. Мүмкін бұл видеода сіздерге жаңалық болатын жерлер де кездесіп қалар. Ал мүмкін кейбір кеңестерді бұрыннан бері пайдаланып жүрген боларсыздар. Сондықтан видеоны міндетті түрде соңына дейін қарауыңызды сұраймын. Сонымен қатар каналға тіркеліп лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Алдымен ыдысымызға салқын суымызды құйып және етімізді жуып салып, оттың орташа жылдамдығына қоямыз. Мінекей бір қайнап болғаннан кейін отымыздың астын басып, және бетіндегі керексіз заттарын, көпіршіктерін алып тастаймыз. Енді отын басқан кезде ол өзінің бабына қайнайтын болады. Сол кезде бір дана пиязымызды ашып, салып жібереміз. Пияз салсаңыздар өте дәмді болып шығады. Енді қамырын илейтін боламыз. Ол үшін мен қамырын сорпасына илеймін. Өзіңізге керекті мөлшерде сорпасын құйып аласыздар. Мен мына 2,5 ожау құйдым. Осыған қамыр илейміз. Қамырымызға жаңағы сорпамызды және бір жұмыртқамызды қосып, барлығын араластырып, ұнымызды салып илейтін боламыз. Мінекей біздің қамырымызды иіні қанғанша 20 минутқа бетін жауып қоямыз. Енді біздер сәбізімізді, картопымызды ашып, осы 20 минуттың ішінде ол пісіп үлгереді. Ыдысымызға саламыз. Енді жаңағы нанымызды алып 3 бөлікке бөлдім мен. Менде 3 бөлік шықты. Жан-жағын тегістеп, әдемілеп, дөңгелек болып шығатындай етіп илейсіздер. Мінекей осындай үлкен жайым болып, 3 үлкен жайым болып шықты. Осындай жұқалықта илейсіздер. Ондай қатты жұқада болмау керек, қатты қалында болмау керек. Енді тұздығымызды турап, осылай пияздарымызды турап дайындап қоямыз. Және піскен етімізді, картопымызды, сәбізімізді алып, бөлек ыдысқа бетін жауып қоямыз, суып қалмас үшін. Және тұздығымыздың бетіне сорпасын құямыз, және оны қайнатпаймыз. Міндетті түрде тек қана бетін жауып қоясыздар. 10 минутқа, 15 минутқа қоясыздар. Енді біз осы сорпамызды таза ыдысқа бөлек құйып аламыз. Өйткені біз оны ет жегеннен кейін адамдарға беруге. Ал үлкен ыдысымыздағы сорпамызға біз оған қазір қайнаған ыстық суды қосып, және тағы бір қайнатып, еттің нанын салатын боламыз. Мінекей бетін ысылай жауып қоясыздар. Енді қайнаған суымызды қойып, астын шығарып, бір қайнатып аласыздар. Сорпамыз қайнағанша етімізді, картопымызды турап аламыз. Міне біздің сорпамыз қайнады. Уже нанын саламыз. Барлығын мен бірге салдым, 3 жайым болғасын, немесе бөлек-бөлек салуға болады. Енді ет түсіретін ыдысымыздың астына кішкене сорпа құйып жібереміз. Содан кейін етімізді сүзекмен жайлап түсіріп аламыз. Мінекей достар, біздің етіміз дайын болды. Бетіне етін, сәбізін, картопын бәрін турап, тұздығын салып, әдемілеп ұсынасыздар. Өте дәмді болып шықты. Менімен бірге жасап көруге кеңес беремін. Ас болсын.